Халықты еңбекпен қамтып, әлеуметтік қорғаумен айналысатын министрлік пен халықтың қалаулылары халықты зейнетақымен қамтамасыз ету туралы пікір алмасып, ой таластыра түссін, оның зияны тимес, пайдасы болмаса. Ал біз халықтың жағдайынан балықтың әңгімесіне ойысамыз. Арал теңізі тартылған жылдары жергілікті жұрт атагәсі балықшылықтан қол үзіп еді. Қысқарған түрде саратыс деп аталған. Яғни солтүстік Арал теңізін сақтап қалу жобасының аясында күні кеше құмға сіңген әйгілі айдын бүгінде тіріле бастады. Су келді, сумен бірге балық жетті. Жұрт талай жылдан бері қаңтарылып, қаңсып қалған қайықтарын бүтіндеп, қармақтарын сайлап жағалауды жағалай бастады. Балықшылық қайта жанданды, бірақ балықшылық жанданғанмен балық шаруашылығы жандана қойған жоқ. Себебі суы көтерілген заматтақ тағдырлы теңіздің басы тендерге түсіп кетті. 2005 жылы Кіші Арал теңізінің су айдыны 10 шақты бөлікке бөлініп, жергілікті табиғат пайдаланушыларға 10 жылға жалға берілген. Азулылар асап қалды, қол ұзындар қармап қалды. Содан кейін қайыққа мініп, ау тоқып қармақ салды. Ұстаған балықты шетке сатты, көрші Ресей мен өзге облыстардан келген саудагерлер бар байлықты теңіздің басынан жүк көліктеріне ыңқитып деп алып кетіп жатты. Осылайша өңірдегі балық шаруашылығын дамытуды мойнына алған серіктестіктер балықты шикізат ретінде ғана пайдаланды. Соның салдарынан Аралдың халқы өз балығын жеуден қалды. 2009 жылы ашылған Арал балық зауытының жағдайы тіпті қиын. Тымында теңдесі жоқ мекеме мінекей 4 жылдан асты. Еңсе тіктемек түгіл тізерлеп жығылуға шақ тұр. Себебі өндіретін балық жоқ. Теңізді сатып алғандар оларға сатпайды, сатса да екесе құнын сұрайды. Жалынып жалпайды, бірақ қалтасы қалың, көңілі тоқтар одан сайын шалқайды. Сондықтан зауыт басшылары шикізатты біресе Балқаштан, біресе Каспийден тасып сандалып жүр. Әйтіп бүйтіп жанбағып жүр. Неге бұлай? Бұл үрдіс қашанға дейін созылмақ? Ақерке Берікбек қызының репортажы. Сарат жобасының бірінші кезеңі бойынша Кіші Арал теңізі суға толды. Сумен бірге балық келді. Қазір мұнда балықтың 16-17 түрі бар. Теңізді жағалай қоныс тепкен және су маржанын сүзіп, оны күн көріс көзі еткен аймақтың тұрғындары үшін бұл ерекше маңызды. Теңіз жағасы қайнаған тірлік. Қармақ салып ау тоқыған балықшы да көк теңіздің жәндігін көк қағазға қолма-қол сатып алатын алыпсатар да осында. Кәсіби тілмен айтқанда балықшылардың жылымы, ал делдалдардың мұрты майланып тұр. Осыдан 20-30 километр жерге де барып аулай береміз. Екі күн аулап келеміз ол жағында жүріп. Ол кездегін аулап отқан жерімізде өздерінің приемкамына балық қабылдайтын, төрт жерде қабылдайтын пункт бар. Халық сол тәубеде тұрады ғой, қалай қалғанда да. Бірақ енді бұрынғыдан жақсы ғой қазір. Бұрынғыдан жақсы. Мына балық қабылдап тұр. Бұл биыл жұмысшылар алып жатыр, былтыр да алды. Бекіресі жоқ болып тұр, қалған балықтың бәрі бар. Мүңкебай қария дұрыс айтады, бекіре болмаса да мүңкеден бастап басқа балықтың бәрі бар. Балық көп, көңіл тоқ. Бірақ Арал теңізінде бар бұл балықтар Арал қаласының өзінде жоқ. Басқасын айтпағанда дәл сол Аралдағы балық зауытына да жетпей жатыр. Аралдан алып тұрған жоқпыз біз. Біз оны Балқаштан аламыз. Біз оны Каспийден аламыз. Біз оны Зайсаннан аламыз. Ал мына жердегі балық артық балықтар. 3,5 тонна кетсе айтып отырмын ғой, артық балық. Теңіздің басынан білмеймін қайық кететін. Кетіп жатыр тарам-тараш. Бұл зауыт евростандартпен салынған, яғни оның өнімдері батыстың барлық талабына сай. 48 түрлі өнім шығаруға қабілетті. Алайда кішкентай кілтипан үлкен өндіріс орнының аяғын тұсап тұр. Шикізат таппай тарығып отыр. Толық қуаттылығында жұмыс істей алмай зарығып отыр. Жылына 6000 тонна балық өңдеуге мүмкіндігі бар кәсіпорын былтыр 30 тонна ғана балық өндірген. Өнім жасайтын балық жоқ бізде. Мына тендер дегеннің мәселесі қиын болып тұр бізге. Бізге балық аулайтын жер бөлу керек, мынандай үлкен заводты көркейтуіміз керек. Осы Арал ауданында жалғыз Арал қаласының орталық базары бұл. Мұндағы самсаған балықтардың дені сырттан келген. Аралдың балығын екен саяқ. Жоқ емес бар, бірақ бағасы Каспий мен Балқаштан жеткізілген балықтан қымбат. Бізде мына балықтар 500 теңгеден сатылады, 450 теңгеден сатылады, 350 теңгеден сатылады. Бұл балықтардың аты сазан балық. Балықшылар алып келеді, или сатып беріп, жаңағы ортадан делдалдар алып келеді. Оны енді қайсысы бізге ыңғайлы содан ала береміз. Бар мәселе тендерге келіп тіреледі. Тартылған теңіз қайта тола бастаған шақта басы бәйгеге түсіп кетті. Алғашқыда 12 участке, кейіннен 18 бөлікке бөлінді. Әр қайсының өз егесі бар. Балықты қалай аулаймын, кімге сатамын десе де өзі біледі. Ал Арал балық зауытының тиесілі аймағы жоқ. Сондықтан сыбағадан қағылып отыр. 2006 жылы өтті тендер. Ол кезде ешкімде зауыт жоқ, ешкімде ондай мощностьтар жоқ.
Енді сол артынан салынған зауыттар қазір, участоктері жоқ, қазір біз осы қиналудамыз. Жасыратыны жоқ, тендер кезінде теңізді кім көрінген иеленген дейді Әділхан Айымбетов. Қайығы тұрма, қармағы жоқ серіктестік қожалықтар. Бүгінде су мен балыққа қожайын болып жағдайды ушықтырып отыр. Олар арзанға ұлатқан балығын басқаларға қымбатқа сататын. Осылайша аралдың аппақ балықтары арнайы көліктерге келіп, теңіздің басынан жан жаққа жөнелтілді. Қырымбек Көшербаев облыс әкімі болған сәттен осы мәселені шешуге кірісті. Аралға арнайы барып, жағдаймен де танысты. Табиғат пайдаланушыларды да, өңдеушілерді де, тасымалдаушыларды да, мемлекеттік реттеушілерді де, жаңа қорғау инспекциясы, экология инспекциясы, балық шаруашылығын тиімді дамыту үшін облыста үйлестіру орталығын қалыптастыру қажеттігі белгілі болып тұр. Өйткені әркім әртүрлі позицияда. Жақын күндері теңізге қатысты тендер қайтадан өткізілмек. Ал тендер өткенше аралдағы ауланған балықтар бақылауға алынды. Облыс әкімінің тапсырмасы бойынша енді участоктің егесі кім болса да өнімді шикізат ретінде сыртқа жібермей, өңірде қалдыруы тиіс. Сонымен бірге облыста балық консорциумы құрылды. Бұрында балық та жоқ еді, проблема да жоқ еді. Қазір балық бар и соответственно проблема бар. Біздің үлкен міндетіміз балық шаруашылығындағы проблемаларды жинақтап, сол жұмыс тобына мәселе қылып қою. Жұмыс тобы ол билік. Сол билік шешеді. Облыс басшыларының барлық мәселемен шындап айналысқан әсері ме? Теңізде үлесі бар азаматтар қимылдай бастады. Соның бірі Аманбай Ерхатов Бөген ауылынан жаңа балық зауытын ашты. Күніне 40 тонна балық тазалайтын кәсіпорынның барлық жұмысшысы ауыл тұрғыны. Бұрын мұндай жұмыстар болмаған. Қазіргі мен сияқты жұмыссыз адамдардың бәрі осында келіп жұмыс істеп жатыр. Бәрі осында нан табу үшін келген. Жағдайымыз осы арқылы жақсарады деген үміттеміз. Бүгіндік кәсіпкер балықты ғана емес, оның қалдықтарын да кәдеге жаратуды көздеп отыр. Қалған құтқан сүйек саяқты арнайы пеште күтіп, ұн етуде. Оған да сұраныс бар. Келешек енді осы жерден балықты өңдейтін не саламыз. Балықты дұздап, кептіріп, бәлке жасап неге жібереміз. Өңдеп жібереміз осы жерден. Атқотынан ұн шығарамыз. Оны мына қазір мына ордабасы мына неден келісімге келіп жатырмыз қазір. Естеріңізде болса, сыр балықшылары 1921 жылдары ашаршылыққа ұшырған Волга бойындағы халыққа 14 вагон балық жөнелткен еді. Қазірде балық көп, салыстырмалы түрде айтсақ, 2005 жылы аралдан 300 тонна балық ауланса, бүгінде бұл 20 есеге артты. Яғни тағдырлы теңіздің ырзығы кеміген жоқ, тек берекесін берсін деңіз. Қызылордадан Ақерке Берікбекқызы, Нұрбек Нұрмахан, Апта кезі.